Не деп ойлайсыздар? Бізде ауылдың балалары осындай немен жаттығу жасайды екен. Бұл не? Бұл штанга. Немен жасалған? Баклажка, су, ағаштан жасалған, салмағы 18 килограмм. Мә, көтеріп Сіз көрейінші. Бұны көтере алмайсыз. Ойбай, ауыр екен ғой. Және мынау сіздердің тренажерный залдарыңыз да? Иә. Аха, таныстырып жіберсеңіз. Груша, как положено. Кән, ұрсаңызшы енді. Бұның ішінде не бар? Құм мен мақта бар. Ұнның қабынан жасалған да? Иә. Аха. Бұның барлығы қолданылады. Мынау кіші груша. Бұны ұрасың, тебесің, барлық жермен ұра аласың. Мынау кроссовер деген жаттығу. Бұл резинаны өзімізден сатып алдық. Мынау велосипедтің рулі. Велосипедтің рулі. Аха, мынау не? Мынау жердегі? Бұл да, бұл бір гантельдің түрі, ол өте ауыр. Аха, мынау не? Бұл резина, мұны да сатып алғанбыз. Онымен осындай жаттығу істейтін қолға. Аха, рахмет. Ауылдың жігіттері қолдан да не алады екен, иә.